Сабақтың тақырыбы тіл қатынас құралы. Сабақтың мақсаты тірек сөздер мен ұсынылған иллюстрациялар арқылы тақырыпты болжау. Мәтіннің жанрлық ерекшелігін ажырату. Оқушылар, ұсынылған суреттер арқылы сабақ тақырыбына болжам жасаңдар. Суреттерді байланыстырып, өз ойларыңды 2-3 сөйлеммен ауызша айтыңдар. Бұны білген жөн. Тірек сөз дегеніміз, мәтіндегі ойды мағыналық тұрғыдан ұйыстырып, ашып тұратын сөз. Болжау. Бұл мәтінде көтерілген тақырыпты немесе мәселенің жай-күйін болжамдап пікір білдіру. Бірінші тапсырма. Диалогты өздерің аяқтап, қорытынды жасап, дәптерлеріңе жазыңдар. Сөйлеу тек адамға ғана тән қасиет, ал жануарлар мен құстар тек дыбыстау арқылы ғана бір-біріне хабар береді. Ауызекі сөйлеу бұрын пайда болған. Ол кезде жазу, сызу жоқ болатын. Адамдар ауызекі тілде ғана сөйледі. Ол заманда адамдар ертегі айтты, өлең айтты. Батырлардың ерлігін де ауызша айтып келді. Кейін суреттер сала бастады. Алғашқы суретті тасқа қашады. Адамдар сурет арқылы алғаш рет жазбаша сөйлеуді ойлап тапты. Содан кейін сол суретті таңбалауға кірісті. Кейін таңбадан әріп пайда болды. Алғаш рет теріге жазу жазды. Енді адамдар өз ойын жазбаша жеткізетін жағдайға жетті. Бұдан кітаптар, газеттер, журналдар жарыққа шықты. Баспаханалар салынды. Сөйтіп, жазбаша сөйлеу пайда болды. Ал енді сөйлеу қалай жүзеге асады? Зерттеп көрейік. Сөйлеу адамның дене мүшесіндегі өкпе, тамақ, тіл, тіс және жақтың қимылдауының арқасында жүзеге асады екен. Біз сөйлеп тұрғанда, жағымыз бен ауыз қуысындағы тіліміз қозғалыста болып, тамағымыздан дыбыс шығып тұрады. Дыбыстың бәрін ретке келтіріп тұратын құрал тіл. Сондықтан тіл сөйлеудің басты құралы болып саналады. Есіңде сақта, сөйлеу біреумен әңгімелескенде, сұрақ жауап алғанда жүзеге асады. Тіл мен сөйлеу бір-бірімен тығыз байланыста болады. Тіл сөйлеусіз, сөйлеу тілсіз жүзеге аспайды. Әдеби тіл нормалары. Дыбыс, дыбыстау мүшелері, тіл, ерін, тіс, көмей, өкпе, тағы басқа арқылы жасалып, құлаққа естілетін үн. Дыбыстардан сөз құралады. Әріп, дыбыстың жазудағы шартты таңбасы. Қазақ әліпбиінде 42 әріп бар. Оның 28-і төл дыбыстарды таңбалайды. Кірме сөздердегі дыбыстарды мына әріптер таңбалайды. В, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Ё. Қазақтың төл сөздерінде және кірме сөздерінде кейде дара, кейде бірнеше дыбыс қосындысын таңбалайтын әріптер. У, И, Я, Ё. Кірме сөздерде кездесетін мәні жоқ әріптер. Айыру белгісі, жіңішкелік белгісі. Тіл дыбыстары дауысты және дауыссыз дыбыстар болып екіге бөлінеді. Екінші тапсырма. Төл және кірме сөздерге 5 мысал келтіріп, дыбыстарды сызба бойынша талдаңыз.
зейін қойып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңдар.